оқушыларына арналған Айқанат олимпиадасы 2017 жылдан бастап ұйымдастырылып келеді. Білім сайысының республикалық кезеңі бұл жолы Алматы қаласындағы Сәтбаев университетінде өтті. Жобаға еліміздің түкпір-түкпірінен 1000-нан аса оқушы, оның ішінде Павлодардан 22 шәкірт қатысты. Ертіс арнасының түсірілім тобы Айқанат олимпиадасының қатысушыларымен бірге Алматыға жетті. Бірнеше күн бойы балалармен бірге болып, білім бәсекесіндегі аяқ алыстарын тамашалаймыз. Көктөбе етегіндегі оқу додасы тартысты болатын секілді, ендеше бізбен бірге болыңыздар. Олимпиаданың ең маңызды бөлігі тест тапсыру. Балалар 5 пән бойынша білімдерін көрсетті. Біз математикалық сауаттылық, логикалық ойлау, сыни ойлау, ағылшын тілі және таңдау пәнінен тест тапсырдық. Мен таңдау пәнім математика. Мен ойымша ең қиыны сыни ойлау, себебі біздің ұзақ мәтіндерді оқып, сұрақтарға жауап беруіміз қажет болды. Ал ең жеңіл пән математика. Мен химияны тапсырдым. Өте қиын болды, бірақ мен бәрі істедім. Логикалық және критикалық ойлау және ағылшын тілі маған оңай болды. Мен ойымша мен жақсы тапсырдым. Тест тапсырған соң жеткіншектер бірнеше күн тренингтерге қатысып, білімдерін толықтырды. Қаржылық, құқықтық және медиа сауаттылықтарын арттырып, көшбасшылық қасиеттері мен шешендік өнерлерін дамытты. Естіген шығарсыз, өмірімізде кредит деген нәрсе бар. Аха, немен ассоциация сіздерде? Проблема. Қалай? 40-50. Сосын? Бізде көшбасшылық жайлы айтылуда. Яғни, мысалы, балалардың арасында біз көшбасшылықтың не екенін білу керекпіз. Және социофобия не екенін соның түсіндіруде. Мен өзімнің бойымда социофобия жойылды және мен осы тренингті көшбасшылықтың және сөздік қордың бай болғанын екенін білдім және сол жерде үйренген болатынмын. Біз тренингта өз облыстарымызды таныстырып, және психологиялық тест өтіп жатырмыз. Өте қызықты, және көп жаңа нәрсе, жаңа білім үйреніп отыр. Балалар тренингтерге зор қызығушылық білдірді. Белсене қатысып, ойларын еркін жеткізді. Топтардың көрсеткендері бүгінгі көргендегі ақпараттағыдай, олар дайын көшбасшылар деп айтуға болады, себебі жұмыс жасаған кездерін, танысқан кездерінде бір-бірімен коммуникация құрғандарына байланысты кімнің кім екені көрініп тұрады. Бұл жердегі курстың ең бастысы мақсаты бұл балаларды аша білу, өзінің ойын жеткізе білу, өзіне керек құзыреттіліктерді, қабілеттерін дамыта білу туралы бүгінгі біздің сабағымыз болды. Бұған қоса ғылыми тәжірибелер өтті. Соның барысында оқушылар химиялық реакциялардың нәтижелерін бақылады. Балаларға түрлі қызықты химиялық тәжірибелер көрсетілді. Қазір солардың бірін қайталап көреміз. Алдымен ыдысқа осындай реагентті құямыз. Оның үстіне қайнаған суды құямыз. Кейін осындай сұйық қазатты қосамыз. Бізде осындай көпіршікті ұлтқа пайда болды. Ал кешке мотивациялық кездесу ұйымдастырылды. Спикер белгілі режиссер Қуаныш Бейсек. Ол өзінің еңбек жолы туралы айтып, жұмыс барысындағы қиындықтарды жеңудің тетіктеріне тоқталды. Сіздер қазір Инстаграм, Ютуб, ТикТок поколениесіздер, сіздерде тек қана осы біз көріп жүрген картинкада бәрі успешный, бәрі мықты болуы мүмкін. Бірақ мен сіздерге өзімнің өмірім туралы айтып келеді. Өмірімдегі бір үш қателігімді айтып, что мы не идеальны, картинка не идеальна деген нәрсені сіздерге айтқым келіп тұр. Спикердің орамды ойлары оқушыларды да ойландырған сыңайлы. Олар жігерлене түсіп, келешекке бағдар алды. Осылайша олимпиаданың кезекті күні жақсы көңіл күймен аяқталды. Оқушылар бүгін олимпиада тапсырмаларының тағы бірін орындайды. Соның барысында эссе жазады. Эссе тақырыптары қандай болмақ? Оқушылардың оған қатысты ойлары қандай? Бірге білейік. Вот только что я вышел с написания эссе
Жана, неліктен Айқанат мектебіне менің қабылдануым керек тақырбында эссе жаздым. Ойымды нақты әрі түсінікті білдірдім деп ойлаймын. Эссе жазу оңай болды. Тек өз шынайы эмоцияңды көрсете білу қажет. Мен кішкентай кезімнен шетелдерге барып, басқа халықтардың мәдениетін, дінін зерттеуді армандаймын. Қазақстанда жоқ нәрселерді көргім келеді. Және басты себептердің бірі өз елімді, отбасымды әлемге танытқым келеді. Балалар эссе жазып болған соң университет алдына жиналды. Онда айқанаттықтардың дәстүрге айналған жаяу шеру жалғасты. Жобаның соңғы күні медеу спорт кешенінде өтті. Олимпиаданың жабылу салтанаты алдында бірнеше оқушының сайыстан алған әсері туралы білдік. Бірер сәттен кейін олимпиаданың қорытындысы белгілі болады. Оған дейін балалардан осы аптаның ішінде қандай әсер алғандарын білейік. Балалар, сіздерге осы олимпиада жоба несімен ұнады? Бұл апта мен үшін ұмытылмас болды. Біз осы аптада ботаникалық саябаққа бардық. Және Сатпаев университетінде маған өте ұнады. Жақсы тамақ береді. Общежитияда жақсы условиялар болады. Мен де Диаспен келсем, осы уақыт аралығында біз көптеген қызықты сәттер болды. Біз тренингтерге қатыстық және жақсы-жақсы балалармен таныстық. КБТУ университетіне барып, қамқоршылармен таныстық және көп қызық информация алдық. Я өте көп қызықты нәрселер өтті. Біз өз топтарымен бірге әрбір жерлерге барып, қызықты жерлерді көрдік. Көп ұзамай мыңнан аса оқушының ішінен Айқанат Хайскулов Бурабай мектебіне грант иелері анықталды. Марапаттау рәсімі эмоцияға толы болды. Жеткіншекте шаттыққа кенелген сезімдерін жасырмай, ерекше бақытқа бөленгені бірден байқалды. Тіпті кейбірі көз жасына ерік берді. Закарьянов Шерхан! Бұл түсің емес, бұл сенің өмірің, Амира. Білім-білім арқасында жетіп отырсың. Браво! Қошеметтеріңіз аманыңыздар, ғане! Жабырайыңыз! Олимпиада жеңімпаздары қатарында павлодарлық оқушылар бар. Сізді құттықтаймыз. Қазір қандай сезімдесіз? Өте керемет сезім. Сөзімді айтып жеткізе алмаймын бұл сезімді. Өте қатты қуаныштым мен. Бәріне рахмет айтамын, ата-анама, Аллаға шүкір. Және осыған дайындаған қанағат ағайға айтамын, қанағайға. Сол кісінің арқасы деп отыр, сол кісіге көп рахмет. Өте қызықты және көңілді олимпиада болды деп ойлаймын. Мен соңғы күні өте қобалжыдым, себебі түсіне қаламын деп ойладым. Биыл алғаш рет оқушыларға жартылай гранттар бөлінді. 100 бала IQ Advanced тереңдетілген бағдарламасы бойынша білімдерін жетілдіреді. Барлық грант иесінің атын атаған соң мен өткен жоқпын деп ойладым. Көңіл күйім түсе бастады. Содан кейін сахнаға жартылай грант ұтып алған балалар шақырылды. Тізімнің жартысынан асты, ал менің есімімді атаған жоқ. Одан әрі енсем түсті. Бір уақытта Жедуов Ильяс дегенді естідім. Ол кезде қалай қуанғанымды сөзбен жеткізе алмаймын. Бірден жүгіріп шықтым. Бойымды түрлі эмоция биледі. Ата-анама, жақындарыма алғысымды білдіргім келеді. Маған сенім білдіргендеріңіз үшін рахмет. Өрендерге қолдау бұнымен аяқталған жоқ. Айқанат қамқоршысы Май ауданынан келген оқушыға ноутбук тарту етті. Я попечитель Майского района Айқаната. Мен Май ауданының қамқоршысымын. Бүгін Нұрмаханға ноутбук сыйлап жатырмыз. Ол 3 жыл бойы Айқанат бағдарламасы бойынша білім алу кезінде қажет болады. Олимпиададан кейін балаларға жоғары оқу орындарына түсуге көмек көрсетеді. Нұрмаханда ноутбук болған жоқ. Ал енді бар. Сондықтан құттықтаймын. Өте қатты қуанышты болып тұрмын. Шын керек, шүкір осыған. Дәурен ағаға үлкен рахмет айтам. Сіз сәлем айта ала ма? Анама, әкеме сәлем айтам. Мен дайындаған мұғалімдерге сәлем айтам бәріне. Мереке концерттік бағдарламаға аласты. Белгілі әнші Әміре әннен шашу шашты. Байқағанымыздай жоба ауыл балаларына берілетін бірегей бағыт-бағдар. Айқанат мүмкіндіктер мекені деп айтуға толық негіз бар. Себебі жоба Айқанат мүмкіндіктер алаңы. Айқанат жаңа тәжірибе алуға мүмкіндік береді. Айқанат олимпиадасы әр оқушыға әлемнің үздік университетке түсуі мүмкіндік береді. Айқанат балалардың армандарына жетуге көмектеседі. Айқанат Хайшкулы Бурабай мектебі ауылдың қарапайым баласына шетелге мықты вузға түсіп, өзінің жақсы қабілетін көрсетуге мүмкіндік береді. Осымен ауыл оқушыларына арналған Айқанат олимпиадасы мәресіне жетті. Мұндағы қызық сәттердің барлығын бір бағдарламада қамту мүмкін болмас. Бізде де ең маңызды бөліктерін көрсетуге тырыстық. Көңілдеріңізден шықты деп ойлаймыз.
павлодарлық оқушылардың осындай жетістіктері көп болсын.